Қош келдіңіз. Негізі бұл команданың негізін қалаушы Есен ағамыз. Есен аға, ой қайдан келді, қалай жинадыңыз? Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз ресми ұйқысыған жалғыз мен секілді, қалғандары кәдімгі шығармашылық үлкен жұмыс болып жатыр, кино түсіріліп жатыр. Қуаныштымын, алғашқы осы хабарды естіген кезде бір кішігірім тілеулеспін ғой енді негізі, бірақ бір жалпақ жұртқа жайып, ойбай деп айтқан жоқпын. Енді сөздің ашы керек, бұл жобаның осы киноның жақсы шыққаны тек қана осы жігіттерге емес, бізге де үлкен сын. Себебі ертең оны костюмесін деген жай ғана ат емес, бұл алғашқы қарлығаш штаб. Жалпы команданың құруына келетін болсам, енді мен негізі осы... Ол кезде жассыз. Иә, ол кезде жайдарман ойындарын бастап жүрген кезіміз. Ең алғашқы біз 2000 жылы жоғары лига ойындары өтті Шымкентте. Ол кезде енді ұйымдастырушы басқа кісілер болды. Костюмесін ол кезде болған жоқ. Сол жылы күзде біз... Аграркін ойлап жүргенде. Ол кезде біз күзде мектеп ойындарын бастадық. Алғаш фестиваль болды. Араға біраз уақыт өтіп, біз финал ойын ұйымдастырдық. Бірнеше команда қатысамыз деп, сол кезде 3-ақ команда қатысты. 64, 47 және есімде 40-шы мектеп болу керек. Негізі дайындайтын 3 бала еді. Дәнекер, Сейтжан, Самат, Талғат, төртеуі де ұзын қап-қара пальто, бір жерді сүйреп жүретін бір шаштарын бөліп алған ба? Соңа есімде әйтеуір кімді Дәнекерді кәдімгі тауып әкеліп, Сейтжан екеуін кәдімгі ол кезде қылшылдап тұрғанбыз, ол кезде кішкене бір-екі ударымыз бар кез. Содан немен барып 47-ші мектепте есімде сыртқа шығып еді, біресе қатысамыз, біресе қатыспаймыз. Сол кезде Ералаш әкім шапағат шықты, көзі жайнап кеткен, қолында мындай билет бар, болды деді. Сөйтіп сол кезде шапағат білмейді, сол кезде Дәнекер ме, или Сейтжан ба дайындады. Сәйкесінше командалар бөліп тастадық. Сол 3 команда ойнады. Фосфор мәдениет сарайында болды, ол кезде зал толған жоқ. Ойын бітті. Біткеннен кейін жаздай біз жиі кездесіп тұратын едік. Мен осы балдардың ішіндегі ең көп әңгімелескен ол Марат болды. Сабаққа барар кезде мен ол кезде радиода істеймін. Таңертең 6 мен 7-нің ортасында таңғы бір сәлем жолдайтын ба бағдарлама бар. Енді көп адам хабарласа қоймайды. Марат үнемі хабарласып, өзінің сүйікті әндерін қойғызады. И үнемі сабаққа барып, қайтып келе жатып, радиоға келеді, ол кезде шашы былай площадка бүйтіп тұрады. Осы менің былайша айтқанда көмекшім болды. Марат ол кезде нешінші класста? 9 ба, 10 ба сондай. Жалпы бұл балалардың бір-бірімен араласып кету үшін балаларға бір ортақ алаң керек болды. Себебі мектеп бойынша ойнайтын болса, бәсекелес болады, аса бір қатты араласа қоймайды. Содан кейін күзде облыс әкімдігінің ұйымдастыруымен оңтүстік жастар көзімен ба, сондай бір концерттік бағдарламамен шығатын болды. Сол кезде ойланып толған. Мен бір жеке команданы алып келсем, ол командалармен жүру не болады? Одан да мен осы балаларға көбірек үйретейін деп 20-ға жуық баланы алып шығып, костюмесін деген атауды сол кезде қойып, алғашқы құрамда 20 адам құрамда. Бірінші біз Түлкібасқа бардық. Түлкібасқа барған кезде 2 әнші, 3 дәстүрлі термеші, 5-6 биші. Негіз біз Еснаға баста құрылған кезде, сіз бізді құрған кезде, сіз костюмесін деген атты бірден қойған жоқсыз. Шымкент жастар, қалай еді? Шымкент мектеп құрамасы тұғын. Шымкент мектеп құрамасы тұғын. Сосын бір күн Еснаға блокнот бар. Аттар жазылып тұрған, соны Ералаш жай бар, көрген ғой көрешімше, не жазады екен деп. Дарын бойызды өнетінде ма? Ішінде костюмесін деген атты даққа ғана балдарға айтқан ғой. Зор аттаптың командада. Еще бояп қойған ғой, қайта жүршіні. Жазғанда бояй берген ғой онда. Мен бояған ба? Сіз бояй берген. Кешер түнде десек. Сіз бояғансыз. Соның бұл біздің қатысым жоқ бір ойға олар костюмесін барып ойнап келген ғой. Оның кейін Еснаға ес қойып, соны жаңа айтып отырсыз ғой, ұратын қалшылдап тұрған кезіміз деп сұрақ содан туындап тұр. Қазір таңда қанша жайдарманшыны ұрасыз? Соғы бір жүрсек, ойнап айтып. Просто соны айта салайын деген ғой, бірінші Шымкент мектеп құрамасы тұғымыз, айта беріңіз арғылып. Кейін барып костюмесін болды. Сендер жассыңдар ғой маған қарағанда. Сөйтіп барлығын аралап шықтық.
4-5 концерттен кейін балдардың жеке концерті басталды түнде, әсіресе Жетісайда Айбектің өнерін көрдік. Бірнеше адам былай ұрланып, жырланып түнде кішкене бір шегетіні бар екен. Ракфинан ұстап тұрған еді. Сөйтіп сондай. Бірақ бір қызығын айтайын, бір 3 концерттен кейін көз тимесін қалды, сосын бір биші команда қалды, бір Фаруқ ба, сондай бір бала. Содан ең соңында бітеді, концерт біткеннен кейін рахмет айтам, мыналар қыздар талап алып кетеді. Ана аппаратураны шопыр екеуміз тасимыз ғой, үнемі. Содан кейін ұрған екен. Содан кейін ұрады екен да. Өзі мен ешкім танымайды. Қазір кішкене таласуға болады. Мен шаштан ұстап алып көтеріп ұратын еді ғой деймін. Айбек тапсы сені ұрған жоқ па не? Жоқ, мен ұрады әшейін. Ұрдыңыз. Осы жердегі ең көп таяқ жеген меніңше Шапағат көп таяқ жеді. Бізде ана фестиваль болды ғой. Көп көрген болып шықпадыңдар да ол кезде, 47. Фестиваль заңғар өте бос жатты. Дәнекердің қойып берген аты. Бұлар ұтады, кейін мен чемпионатта мен ұтамын, и сол бір аралықта бір КВМ болмай кетті бір 2 айдай. 2-3 ай кәдімгі КВМ болмай. Жаз ғой енді. Жаз, жоқ, сосын күзде. Күзде әлі КВМ басылған жоқ та, короче. И андай активист едік қой, андай любой роль. Қайрат Рысқұлбековтың бәрін ойнаған мен ше. Қайрат Рысқұлбековтың Абай. Жоқ, Қайрат Рысқұлбеков деген көрініс бар ғой жалпы. Сол жерде мен Қайрат Рысқұлбековтың өзінде ойнағам. Ататын милицияны ойнағам, алып келетін милицияны ойнағам. Артындағы анау бүйтіп тұратын нәрселерді ойнағам, бәрін ойнағам, короче. Әр жылда әртүрлі. Әр жылда әртүрлі. Сонымен мектебінде активистер өліп қалған ба? Абайдың рөлінде қалада бірінші орын аламын ғой, Абай оқуларын жатқан оқудан. Сонымен абала керек бізге деді, постерникке келдік, короче. Кесем, короче, режиссер болады ғандай. Ребята деп қойып ататын жандай. Сол қойылым қойып отыр екен да. Короче, ана қыз, мына жерде мына қыз, мынау жылайды, мынандай көрініс болады. Одан кейін Қайрат Рысқұлбеков шығады. Ол реально Қайрат Рысқұлбеков ұқсайтын болады, анау ше. Мынау шығады, бұны сөзін айтады, атады, болды өледі, свет, тушение, анау, сонда Абай шығады. Абай қайда деп ше, мен қойын Абай. Соны бүйтіп қарасам, Шәкең тұр. Онда шет. Бір-екі ойында көріскеніңіз бар. Бір-екі ойында көріскеніміз уже андай Шапағат, необычный ат қой енді, есінде қалады. Шапағат қаласың, радна жақсы өзің, не армысың? Мен сол Абайды ойнайын деп отырмын, сен ше. Біз де сол, біз бастаймыз қазір, айырамыз, брат, дайындалып келдік, анау ойында еш нәрсе жоқ. Болады ғой ана ойында, бұл да КВНчик болды, жақсы болды. Ол кезде Шапағат жаз, түрбейтіп қалған. Амандасты. Жоқ, қызығын тыңдаса. Бастан бет жүретін бірінші тоғызды. Кім танисыздар? Алдарыңыз даянда деп. Біздің балалары Назакат деген қыз болатын еді, Назакат. 47. Сол екеуі бірге келген, екеуі бірге партнер ойнайды. Соң дайындық болып отыр ғой енді, дайындықты бірақ бәріміз кигізіп қойдық, короче, ген репетиция. Ол кезде андай 2 күн бұрын шақыру деген жоқ. Сол күні, короче, азында шақырады, тез өткізеді, түстен кейін іс-шара өтіп кетеді ғой, короче, сондай да, короче. Соң бүйтіп ген репетиция отыр, уже болды, светпен жұмыс істеп жатыр, анау бүйтіп қарап қоямын ғой. Назакат қатты ойнатып отыр енді ше. Неге деп ше, жылап ше, кәдімгі ше. Бүйтіп қараймын, Шәкең көн бүйтіп, қараймын, бүйтіп Шапағат іздеп отырмын ғой. Қазір мен шығамын, менің алдымда шығатын бет дейін, менен сөйтсем ана Назакат жылап жатыр ғой. Ана өліп жатқан мужик болады ғой. Сол Шапағат деген. Сөз жоқ. Шыға, свет төгеді. Бұқ дейді, Шапағат өліп жатыр бүйтіп. Назакат жүгіріп келіп, неге деп ше, жылап ше. Бүйтіп қарап тұрды. Мынау. Кіммен дарласып жүрсіз? Жоқ, бұл маған еще қазір біз шығамыз. Айтсайын, массовкамен өліп жатамын, брат, десең болды. Мен бұның сөйтіп аңдып тұратын қайдан білейін. Мен уже бүйтіп жатқан кезде Абайды көрдім да бүйтіп. Ай, ё-мое, көрді ау дедім, сол қоштықпай кетіп қалдым. Жақсы. Есінше көрген кезде айтам деп ше. Жалпы команданың барлығын сөйтіп құрады ғой Есаға. Ол кезде жайдарман деген нәрсе жоқ мектепте. Біреуіміз жаңа жылда Қасқырдың рөлін ойнайсың, біреуің Аяз атаның жанындағы анау кішкентай баласының рөлін ойнайсың. Сөйтіп жүріп. Мысалы, дәнекерлерді сіз жібердіңіз, келді. Біздің Нұрбек деген ағайымыз бар еді, сол жақтан бар ғой, енді бар еді деппін ғой, бар ғой, кәрі ғой. Аққолтықта қазір ол. Аққолтықта, мәдениет үйінде ғой. Сол кісіге келген, ол кісі айтқанда, бізде балдар бар деген, бірақ біз ол кезде жаңағыдай ғой, Марат сен айтпақшы, Қайрат Рысқұлбековтың рөлін ойнап, мектептегі әр іс-шарада жаңағыдай қоңырау десе, қоңыраудың рөлін ойнап кетеді ғой, таңғанаң деген ше. Ол кезде ше сөздің ашы керек, көп нәрсе жоқ қой. Жоқ қой, иә? Жоқ, кинода жоқ.
көп іс-шара жоқ, балалар тасып тұр энергиясы, қайда барарын білмейді, мектептегі бүкіл нәрсені көрген. Интернет жоқ. Осы бірінші ойындар, екінші ойын, біз екінші матч чемпионатта 40-тан астам команда қатысты. Әр күні 20 командадан ойнаттық. Сол кезде мыналар өздері ойнайды, оның үстіне бұлар еще команда дайындайды ғой. 17-ші мектеп, 15-ші лицей. Ақшадан өлген бәле. Иә, мынау енді ол Оны айтып берейін. сол кезде қаншаға дайындайтын Сіз анау негізі айтып 20 командасы бар еді ғой шапағым Анау сол. мектеп лигасында мен қуған. негізі көстемесінің құрамында бірнеше бала болды. Мына мектеп құрамасы есебінде біз тіпті мына Алматы қаласында болған чемпионатқа барып, ол кезде де қызық. Талғат Жорабаев ойнады. Иә. Ең бірінші көстемесін болып қай ойынға шықты? Ең бірінші көстемесін болып Алматы қаласындағы мектеп құрамасы болып барды. 2001 жылы ма ол? 2000 жыл. 2001 Ақтаудың өзі Нефтему дарын мектебінде соның ақтөбе залында жарысқанбыз. Еще ұтылып қалғанбыз көстемесін. Получается көстемесін атау бірінші мектеп болып бардық қой біз, по-моему, Неге Заңғар деген гостиницада бірінші мәрте жатқан кезіміз ғой. 47 Өзіміздің жігіттердің арасында. бірінші ойында өте жақсы залды кәдімгі былайша айтқанда төңкеріп бастады. Екінші ойында ма бір кішігірім мына көріңдер не дейді, бірдеңе деген әңгіме болды да, сосын сендей қыздарды көрген кезде бірдеңе қылады деп жауап берді. Негізі сұрақ-жауаптан өте қатты болды. Мына кім, Ералаш, кім ғой? Индиралар. Ақпершелер, индиралар қыздарға біз былай өмірде бүйтіп сөйлесіп жүре береміз ғой. 23-ке. Бір нәрсе деп Түсінде көрдім деді ма, бірдеңе деді. Сондай бір бәлені айтып ек, оны халық дұрыс емес түсініп қалды, команда. Ой, жоқ, жақсы қабылдады халық. Қыздардың өздері болса боевой кеп қалды ғой. Иә, сонымен солай болды. Содан кейін сол жылы ол жердегі ең бірінші чемпионатта капитанский конкурс дайын болмады. Содан дайындалдық, бір балдар бөлек кетті. Жоқ, бірге кеттік. Бірақ сол жаңа Дәнекер деген бір сол күндері білмеймін, мұрны қыши ма жоқ болып кетті. Содан сол күні автобусқа мінер кезде тауып алдық. Енді қарғайын десем, жалғызым, қарғамайын десем, жалмауызым ғой енді. Ол бәле менің қасым, ұрғанмен беспәлесін ол. Менің қасыма отырып алады, үнемі менің қасыма отырып алады, мен көзде толықпын. Сосын бір шамалы көзіліп атсам, қарасам, мына жеріме бір бастары кіріп кетеді да, ана жып-жылы болып атады да, ой, кіріп атады да. Еще қара пальтосы бар еді ғой, жиналса кәдімгі өзіне полный жауып қалған. Содан неден Сонда мен де сіздің жасыңызға келгенде үй басып кетемін ба? Ақыртөбеден бастап екеуміз капитанстық нені дайындадық. Ол кезде Азамат әлі білмейді. Сол жаққа бара жатырмыз ғой. Біріншісіне Азамат Мен барған. жоқпын ғой. Мен шықтым капитанский. Капитанскийге. Азамат барар кезде Біріншісіне мен шықтым. Оның еще мен лучший капитан деген нені кубок ұтып алып, осы подкастты көріп отқан нөмір 64-ші мектептің оқушылары болса, музейлерінен көрсеңдер болады. Музейде, 64-ші мектептің музейінде менің именно именной кубогым тұр. Лучший капитан сол жылдың мектеп несі, сосын бір 2-3 кубок тұр сол жерде мектепте музейде тұр. Кубок тегін еді ғой, арзан беді, бәрімізге берілетін. жалпы содан кейін Капитанский да қойып ма? Азамат қашан қосылды командаға? Азамат бір жылдан кейін бай келді. Азамат негізі басында ол әнші болып жүрген. Жоқ, өзі жеке болып кейін қосылды балалары. Ямайканы айтатын. Азаматты полотенцемен алып жүретін ғой. Ойынға келетін кезде қойып, бүйтіп давай деп. Қазір қалса бәріміз үйдегі қарасай. Азамат өте тәтті болды. Мен ең бір несі сол жаңа капитандық сайысқа дайындалып келдік қой түрімен. Жаңағы Алматай апай марқұм жатқан жер жайлы болсын, сол Алматай апайға айтады, мен Шымкентте жүріп палау жеп шаршадым, енді Алматыға келген себебім сорпа ішкім келеді деді ғой. Зал деген қабылдап отыр. Соны кім Дәнекер каким-то образом бір сағат бұрын барды да, сол сахнаға алып артына шығып дайындады. Мен уайымдап отырмын да, бұл қазір қалай болады? Жоқ, басынан аяғына шейін, нүктесіне шейін, артығы жоқ, дымы жоқ. Еще Азамат паузаны күтеді ғой халықтың, үстісіне үрмейді. Тоқтап қалып, бүйтіп күлетіні бар, одан сайын кәдімгі тәп-тәтті болды ана. Мұрны ғана шығып тұрады, бейтірей нердік сізге орны шығып тұрады, Мынандай еді ғой негізі. Біз Феномен ғой, кішкентай баланың. 2000-да жиналдық, бәріміз 2001-де ойнадық, 2002-де Азамат негізі бізге ойнаған жоқ, бірінші ойында өзім жігіттерге ойнады финалда.
капитанскийге жаңа сіз айтып отқан капитанский ол 2002-де өзім жігіттердің ода капитанский. ойнаған жоқ. Сол конкурста сол нені кімдер ойнады? Ерден. Кімдер Кім ойнады? ойнады? Капитанский ол капитанский басқаша болды. Жоқ, негізі деймін да, бірінші өзім жігіттерге ойнады, одан кейін біз уже ол кезде кәдімгі поставленный команда едік қой, уже кәдімгі кіріс шығысы бар, Айбек бізді көке деп жүр. Ең жасы үлкен арамызда Айбек негізі. Бірақ көке деп сөйлейді. Мен почему-то мен именно Даниярдан да андай қылып көретінмін кәдімгідей. Лучший игрок ретінде ше кәдімгідей. Маған кәдімгі кореец болып көрінеді. Еще бұл ана өзі гей сияқты ойлайды ғой. Есте дауысы. Мен бүйтіп қалған маған не керек қой, персонаж керек қой. Саға гейлер ұнайтын. Ойнап. Қыз айтайын. Негізі командаға келіп, жаңа мындай жағдай болады деп айтамыз ғой. Бірінші кезек мынаумен ақылдассам. Бұл бүйтіп тұрады, сосын шаруаның көбісін Ералашқа тапсырамыз. Ералаш тұрс, андай жүгіру жүреді. Ерлашты шашын қойған. Бұлай. шығып. Скорый еді ғой Ерлаш. Осылай болады. Бәрі тапсырасында, енді шығармашылық жағынан мысалы кейде шапағатқа тапсырасың. Бірақ шапағаттың түсіні. Ұйықтап қала береді. Сол үшін көп таяқ. Не ау? Жоқ, таяқ жегеннен Біліп алайық. бұл бірден қабылдамайды. Бұның бірінші өз әлеміне кіріп, соның ішіне кіргізіп алу керек. Мына кісіге бұған айт не, айтпа не, бұл әлемі бөлек, деп тұра береді. Ол ұтылып жатырмыз ба, эмоция нөл ғой. Бір кішкене бірдеңе бір командада бір не болып жататын болса, бір кішкене проблема онда. Ералаш бірінші не шығартады. Мен енді мектеп кезінде не істедім ғой көбірек. Енді өздер бірінші негізде костюмбес болып шыққан кезде ең бірінші Жәнібекке тапсырдым. Жәнібек Жанқараев. Жәнібек Жанқараев бірінші не істеген кезде андай дайындығына. Бірақ артынан тікелей автор есебінде Дәнекер араласты. Есімде. Сосын негізі бұлар мектеп чемпионы болғаннан кейін, бірінші лигаға кеткеннен кейін бұлар өздері жазатын болды. Менің тіптен қатысым болмай кетті. Бірақ енді Қатты жазатын ек қойсын, қатты жазатын, мойындаңыз, бірақ енді 60-70 шутка жазып тастайды. соңа Айбек Майкл Джексон сияқты бала барды. Осы біреу ойнап жүр. Айбекті әкелеміз да, іш пысып кетеді ғой бірінші кірген кезде. Ал деймін да, сосын дайындықты көрсетеміз дейді. Марат сынап келдің ғой. Давай, кімді? Айбек билесінші деймін. Майкл Джексонның биін билейді. Шекті ойнады. Айбек Өзіңізінағы майкмен отыр ғой, темекшек. Давай, багажи. Айбек Майкл Джексон биін билейді, сосын что-то ұнамады ана қимыл деп. 5-6 рет Мені билейді. вообще ұнатпайтын еді ғой. Сосын кімнің Байдалының әні бар. Майкл Джексонның биіне ұқсайтын ше. Шамдаралалапы. Кетпарға бәрінен кетіп бақтан кезде осы айтып отырасыз ғой. Шамбарлалапы. Сұлу қарында. Есна, сізге мына сұрақ. Осы енді командада біз чемпион болмай жатып біліп алдыңыз ғой негізі. Бір командада негізі бунтарь болады, любой командада, КВНщиктер біледі енді. Біздің командада топ-1 бунтарь кім болды сіз үшін? Сізге именно сізге. Бунтарь осы сөйлемей қойсын. Қасы шығады. Мен бунтарь болса да мен мысалы енді бұл менің бір жобаларым бірі деп өзімнің енді басында бастап берген жобаларым ғой. Менде бірнеше жобалар болды. Мысалы, мына команда болса екен деген, ол қазіргі таңда да ондай командалар бар. Бірақ мен ары қарай олардың шығармашылығы олар өз алдына кетеді. Егер менің көз алдында жүретін болса, менің бастаумен болатын болса, онда ол команда қалыптаспайтын еді. Енді бунтар болғанда ешкім қарсы шыққан жоқ. Күңкілдек қойғандар бар шығар. Бірақ арасында не в тему жаңағы қарсы шығатын мына жігіт болды. Бір рет болды енді, бұны барлығы бірдей. Жоқ, сен вообще басқа картасы. жоқ, шынымен бір рет Қарсы шығатын ба или просто? жоқ, мына балдар енді папасының атын айтатын еді. Негізі шапағат нашар адам деп айттым. Жоқ, папасының атын айтады да, мысалы Шойбек деп. Бір күні мен байқамай Шойбек деп айтып қойып едім. Шойбек демеңіз деді. Дедім, шапағат деп, содан мен білдім да. Сол жер есіне ағып. Өгеде сәл ақсаңдап жүретін ғой. Шойбек деме деп шығады. Бірақ енді сөзің ашық керек, бұлар енді мысалы кейбір командалардың пісіп, жетіп, дамылып, шығармашылық жақта. Қазір мысалы үшін ондай командалар 25 жастан кейін ғана жетіп жатыр. Бұлар деген бар болғанда, чемпион болғанда көпшілігі 19-18 жасар. Тек қана Маратпен, кім ғана, Шапағатпен, Айбек қана 20-да ғана болды.
қалғандары 19 жаста. Мектеп ба? Жоқ, көстемесін чемпион болған кезде 2005 Иә, чемпион болған кезде 20. Енді полноценный. Қазіргі 20-дағы бала, мысалы 2005 жылғы балдар бізде жоғары лигада ондай команда Біз жоқ. 20 жасымызда бітірдік қой карьерамызды кәдімгідей. Бізде Енді- өнер деп ешкім айтпады ғой. Енді ойнай бер деген кезде ол кезде сөздің ашығы керек, әлеуметтік желі болған жоқ, қазіргідей контент өндіретін үлкен бір фабрикалар болған жоқ. Негізі бір жылдан кейін немесе 2 жылдан кейін қайтып ойнауға да болар еді. Енді сөз түймесінге ойнап шықты деген сияқты көп нәрсені ерте қабылдап қойды. Сол зияны бар негізі. Зияны болған кезде ол мысалы бірінші тәжірибеге сендер ілініп кеттіңдер енді. Мен өткенде подкастымда да айттым, мысалы шапағатты сол кезде мысалы неге жіберу керек еді. Шабытқа жіберу керек, неге жүргендікке жіберу керек еді. Қазіргі жағдай болатын болса мен мүмкін басқаша қылар едім. Енді дегенмен әрқайсының өзінің жолы бар. Кейбір командалар мүлдем жоғалып кетті, оның қасында көпшілігі шығармашылықта жүр, әйтеуір жанынан табылды. Бұлар тек қана көстемесін болып ойнаған жоқ. Сол кездегі мектеп командаларын дайындау, мысалы Мараттың өзі сол бірінші курстан бастап, мысалы Шымкент қаласындағы мектеп лигасын ұйымдастырушының жетекшісі болды. Әрқайсысы жеке-жеке команда дайындайтын еді. Әрқайсының өзінің еңбегі бар. Мысалы бір-бірімен чемпионатта ойнаған кездері болды. Тіпті ең өте мықты ойын болған бір 5 команда қатысты 2002-де деме? 2003-те ме? 2002-де Біздің финал шығар. Иә, сол 47 чемпион болатында 65 екінші орын алды, 8 үшінші орын алды. Жоқ, 65 Қатысқан жоқ. қатысқанда бірінші орын алар еді, просто қатыспады. Иә. Бәрекелді. Сол кезде 26, 8, 64. 64, жоқ 64 ойнаған жоқ. Ойнады. Ойнады. Ана щеголдар. Маратсыз ойнады. Марат. 26 иә. Марат бітіріп кеткен шығар. Сен өзің де курстың. Мақсат бар еді. Директормын ғой лига. бәсе сол мақсат қуаты Макс деген бар еді. бізді 17-ге келіп 64-те ойнады. Айбекті дайындап жүрген бізді келіп дайындады ғой мақсат. Иә. Кеп бізге мен Жим Керри көрсем, динозавр көрсем оған өтпейді. Ол бізге андай не беріп қойды ғой, андай сен түлкі боласың, сен мысық боласың, сөйтіп дайындалып, мен настроем жоқ. Главный рөлде сол жерде бір кішкентай Айбек, сен жалпы бір балаға беріп қойған. Иә. Мен айтып қалайын. Тачдаун. Я ждал этого. Сөйтіп Марат пен Дәнекер келіп құтқарып қалады ғой. Сөйтіп біздің ойынымызға қарайды, мына болмайды дейді. Сөйтіп мені Марат байқап қалады. Сен нең бар дейді. Сонымен көрсем ғой, Жим Керри ше. Иә, дейтін Марат әнерді Дәнекерге жазады да сонымен. Сен ойнайсың дейді ғой. Главный роль, да? Менде бір сұрақта есаға. Ол мамандық деген адамның екінші өмірі ғой енді. Енді Қазақ Түрік университетіне түстік бәріміз. Бірінші әйтеуір Лесбек Ташимовичке рахмет. Осы жігіттердің бәрін әйтеуір бір шаңырақтың астына жинап оқытып, өнерді қатты құрметтеген кісі ғой. Бірақ неге именно бәрін политологияға түсірдіңіз? Политологияға түскен кезде менде таңдау, балалардың өздерінде таңдау болды. Сен мысалы политологияға түскен жоқсың, сен басқаруға түскен жоқсың ба? Экономика 2 жылдан кейін түсті ғой просто бұл. Жоқ. Жоқ, мысалы Марат политологияны оқыды. Иә. Шапағат политологияны оқыды. Жоқ, Шапағат өзі таңдады. Мен политологияға баратын Жоқ, мен білемін жауабын. Жоқ. Данияр, мен білем деймін. Данияр мысалы таңдаған жоқ қой? Таңдаған жоқ. Жоқ, мынандай болды. Неге мен таңдадым мысалы. Есіне айтты, қайқа түседі, мен хореография дедім. Мен қайдан білейін хореографиядан да лосина келіп бүйтіп тұрады. Хореография деген не екенін білмеймін. Хореография сөз білмеген ғой. Би дейді саған ғой, мен ойлағанмын ғой, барсам да приданс билеп алады деп. Сөйтіп өзім сен барып қалсам, бүйтіп қайт тұрады. Маған лосина ки деді ғой сонымен. Сол кезде бар. Бірақ все-таки Майкл Джексон формасын киіп алады ғой. Жоқ, көтерген жоқ қой. Неге? Ең арамызда рекорд орнатқан осы. Өз күшімен түсіп, өз күшімен шығып кеттім. Жоқ, Айбек Байназар Бітіре алмайды екен. 93% сабаққа қатыспаған ғой. Ташимовтың алдында республика мынандай ғой. біздің елде. Сөздің ашығына келгенде мынандай болды. Мен арман Жүргеновке түсу болды. Негізгі арман. Егер Жүргенов болмай қалса, Казгу. Сосын оны үйдегілерге айттым бір ауыз. Келем үйдегілер сәл ол кезде қиын заман ғой. Қалай болар екен ол ар жақта тұрып не қылуың, анау мынау деп қалды. Сол момент Темирязев бойында өлігін тауып Иснаға өте умный істеді, андай скауттар ұқсап ше. Бітіріп отқандардың бәрін жинады да, бүйтіп алды да, МКТ-ға барды да,
Несіпбек Тәшенбен сөйлесті да, бұл кісілер прямой шақырды да, кел деді, 50 балл, ол кезде 120 баллма жинау керек вообще. 50 баллдан асырсаң, мен сені бюджетке тығып беремін. Бірақ саған турецкий квота ма сондай бір нәрсе, бюджет, короче, тегін оқисың. Бірақ өрде сен любой мамандық аламайсың. Қай мамандыққа аздау адам түседі ғой, соның ішінен таңдап аласың. Менде де выбор болды. Менде мысалы филфак болды. Бір маман ішінде бір әдебиет па сондай бір несі болды. Сосын политология болды. Мен даже экономфак, мен негізі экономфак болмаса деп айтқанмын. Эконом ол кезде жұрттың бәрі юрист пен эконом болып кетті ғой. Экономист бәрі соған түскіш болды. Политология новый мамандық керек. Политология деген новый мамандық болған. Соншалық біздің группада 5 адам оқыды ғой өзі. Ато аз етті ол жақта. Сол немен түсіп кеттің. Сол немен түссек болды, арғап КВН-де бәріміз біргемізді бірге сұрап алдым ғой мен ше, бірінші түсіп отырмын ғой. Точно түсесіңдер ма? Ертең мен түсіп алып, деп сұрап алдым бәріне. Түсіп алып, мыналар Алматыға кетіп қалса да болмайды ғой. Сосын түсеміз деді бәрі, болды деді да, түсіп кеттік. Сосын бір жағынан ыңғайлы, политология бәрі, исфактың ішінде. Баршагүл апайдан құтылып кетсең болды, қалған бәрін танисың, екінші тарда бүйтіп тыныш өтесің. Фук ет, шығып кете бересің. Сонда біз Айбек екеуміз ғана мүмкіндік болды ғой деймін да. Негізі былай ғой. Есін сіз сонда команданы сақтап қалу үшін бәрін бір универге бір универ болған кезде негізі команда сақтап қалу үшін негізі енді ол кезде тәжірибе жоқ қой, негізі менде де бір аса қатты не жоқ. Сол кезде қазіргі емес, ең болмағанда бір 2012-2015 жылдар болатын болса, бұл құрама қалып, ары қарай үлкен проект жасап, қазір үлкен бір жобада жүретін нәрсе. Негізі былай қарасаң, қазіргі мына DVD көріп өскен бір мына 2020 жылға шейін КВН-шіктен жайдармашылардың барлығы үшін бұлар барлығы хит. Көріп қалса кәдімгідей барлығы. Тіпті өткенде бір осы неге проектіге жаңағы неге жобаға қатысты ғой, түлектер кездесуінде әрқайсысын жеке танып кәдімгі. Қазіргі танымал болып жүргеннің бәрі сол десіктен көрген, олар үшін бұл жігіттер құдай. Енді уақыт өтсін, бір араға келсін, қазір барлығы жан-жағы өзі кішкене қамтып, бір өз алдарына болды ғой. Мына осы жобаға келіп қайтып бастап отқанның өзі бұл ерлік. Біз қаншама команда олай жасай алмай жатыр. Мүмкін, иә. Жақсы, шынымен енді рахмет енді. Мен мынандай нәрсе ғой. Сөзіңізді бөлейінші. Мынандай нәрседе көбісі бізге айтады, неге дейді сендер сол кезде продакшн болып кетпеңдер, неғып киноны сол кезден бастап түсіріп кетпеңдер, қазір 100 киноларың болар дейді. Жоқ қой ол кезде, үйрететін адам жоқ. Есін ағаның өзі қаншадасы, 30-дасы қой әр кетсе. Жап-жас бала да, 30-дағы бала өзі, давай лигам бейтейік, давай сендер КВН бейтіндер. 30-дағы жігіт әйтеуір команда құрып, бір бәле істеп, тіршілік ары қарап КВН-ді алып кетуді ойлап жүрді. Қандай продакшн. Кейін 22-23 жастамыз ғой есаға сол кезде. Анау нелше жайдарман продакшнды сіз мысалы бастаған кезде, мысалы сол кезде анау біздің түсіргеніміз, мысалы біз оны Майоккеге мысалы барып түсірдік қой, Ерлаштың ауылына барып ше. Үндім махаббаты, қуанбағанды деген ол кейін түсірдік оны. Мысалға сосын анау не болды, соның арасында Үндім махаббаты мен Шнәппидің арасында жоқ, сенің нең болды. Бір бәле Айдақары деген бір кино бар. Брюс Ли сияқты қазақ деген киносы бар. Мысалға да сол кино деп қабылдады оны халық. Біз оны вайн ретінде түсірдік, бірақ оны кино қабылдады. Бірақ сөздің ашы керек, осы енді жалғыз көстемесін емес, Шымкенттегі жайдармашылар, біз мысалы алғашқы киноны бастаған біз. Кино бастағандар біз, Аймалашымен де түсірдік мысалы. Аймалашымен деген мысалы 4 айдай Алматы қаласында көрсетілді. Енді ең бірінші қазақша кино ол жаңағы алақандағыдай жаралы сезім. Сол киноның алғашқы несіне барған кезде, сол жерде қазір ол танымал бір кино сыншы, кинорежиссер, кино туралы сценарий жазатын бір танымал азамат сол кезде шығып маған айтқан. Біз осы жаңағы Үнді махаббатын көріп, неге кино түсіруге болады екен ғой, сол идеядан алып, сол киноны түсірдік деді. Кейін сол жігітке айтсам, ол шамалап тайқақтап, басын алып қашты да енді. Қазір осы танымал енді, өйтіп айтса. Мас едім дей салды. Жоқ. Сол кезде мысалы үшін артынан 25 теңге шықты. Ол жерде де осы жігіттер мысалы. 25 теңге әлі күнге дейін мысалы мен түспесем де 25 теңге вообще жоқпын ғой мен. Айбек жоқ. Бірақ бізді көрген кезде кезінде ана 25 теңгелердің зор шыққан дейді да. Егер команда қазір команда болған екен. Енді сол кезде басталды ғой.
сол арқылы тіпті қазіргі кино түсіріп жүрген біраз жігіттер мысалы жаңағы үлкен қазіргі әр жыл сайын жаңа жылда қоятын өзің жақсы танитын бір ағаларың сол киноға арнайы барып шығып кетті. Біз мысалы үшін осы жігіттер бұл былайша айтқанда алдыңғы толқын. Біз мұзды жарып алға не нәрсе керек. Біздің алдымызда ештеңе жоқ. Біз алғаш көп нәрсе, енді мен жалғыз мен емес қой, мен мысалы эксперимент жасаймын, балдар қорықпайды, алға келеді, әр қалаға бару, ең алғашқы концерт қоюда мысалы көп жағдайда ән салуда. Сол кезде егер шынымен де енді бәрі жаңағы Жомарттың қолын жоқтық бәлет дейді ғой, егер сол кезде шынымен де менің бір дайын нем болған кезде мүмкін басқаша болар ма еді. Алғашқы жаңағы КТК арнасында мысалы үшін біз алғашқы анда-санда деген кезде осы Шапағат барды, Айбек барды, Марат барды, енді сөйтіп бастаған кездері болды. Бұл көп нәрсеге ашық болды. Осы арқылы көпшілігі осы жердегі минустарды көріп, екінші келген кезде олар үшін оңайырақ болды. Сондықтан сол енді аяғына шейін қалу енді материалдық жағы бар, басқа да жағы бар. Мүмкін сол жастық шағындағы ала алмаған дүниені кейін әр жерден көріп, тәжірибе жинақтап осылай болып кеткен сияқты. Егер шынымен осы киносы жақсы болып кететін болса, ары қарай енді кішкене қаржы табатын жігіттер бар, шығармашылық жөнінде ұйымдастыратын жігіттер бар. Ары қарай бірнеше жоба жасаса да болады. Тіпті мен жігіттерге ұсынып отырмын, егер үлкен костюмесін деген бір шоу жасауға болады, концерттік бағдарлама. Оған негіз бар. Әрқайсысы ойнайды, қазір оның барлық технологиясы бар дегендей. Сондай жасауға болады. Неге де келіп кетті, түлектер кездесуіне де келіп кетті. Енді бір сәтті шықты, сәтсіз шықты деп айта алмаймын. Олардың келіп қатысқанның өзі, әзілдеуінің өзі басқаларға үлгі болды. Ана билеп шыққанның өзі. Сондықтан да ештеңе жоғалған жоқ. Әлде де, мысалы, менің алғашқы киноға түсуім 25 теңге болса, енді сол алда бір киноға шақырып жатыр, сол жерде де мен өзімді көрсетемін деген сондай ойым бар. Ал. Жоқ, енді жаңағы команданың құрылу тарихына қайтсақ. Мысалы үшін жаңағы билейтін, костюмес негізі билейтін команда болды ғой? Шоу элементтер. Себебі мен қай уақытта алдым, енді балдармен ол кезде аса қатты бөлісуге жоқ. Себебі не жоқ, ол кезде Backstreet Boys деген команда болды. Мындай бойз мәндер көп болды ғой. Мысалы, NSYNC деген команда болды, Crush'тар болды ғой. Мысалы, көп қыздар, әсіресе осы жастар, сол кезде осылар билеп шығып, қимылмен шығатын болса, кәдімгі фанаттары өте көп болды. И сосын біз бұл командаға мен аса бір қатты басынан бастап бір саяси әңгімелерді аса қатты тықтырған жоқпыз. Мысалы, актуальный нәрсе дегенде. Көбінесе былай вайп, сол кездегі жастарға арналған дүниелер көп болды, қимылмен. Ол қазіргі таңда ондай командалар өте аз. Рудоен келіктеді ғой біз шамалы негізінде. Жоқ, Руден бізден кейін шықты, өтірік айтпа. Рудоеннен бұрын шыққан. 2000-де шықпайды. Ол жерде шынымен балаларға арналған қимыл, сондай. Ондай командалар, мысалы үшін, Жайдарман тарихында ондай қатты көп емес. Мысалы, Құлсары шықты бимен, сосын Альянс бар, кішкене қармақшының элементтері бар. Айса. Сондай командалар өте аз, былай бірдей жас болып шығу. Қазір, мысалы үшін, сондай командаларды эксперимент есебінде көргіміз келеді, ол өте қиын. Оның үстіне, бұл команда егер сол кезде бірлесіп, осылай дос болып, ары қарай жұмыс жасамайтын болса, онда команда болмаса еді. Мен тіпті бұл тек қана шығармашылық сахнада емес, енді жігіттердің көздерінше айтайын, жігіт болғаннан кейін, бала болғаннан кейін, кішігірім бір көшенің нелері болады ғой, бір жаңағы шексу, бір төбелесу сөздің ашығы бір. Сол кезде бұлар кейде кәдімгідей өздері бірігіп, біреуге әңгіме айта алатын болып, кәдімгі сондай бірігіп кеткен кездері болды. Ал егер ондай жағдай болатын болса, онда бір ол топ деп атауға болады. Қазіргі таңда екі адамның басы қосылуы қиын ғой, егер қызығушылықтар болмаса. Бірақ бұларға не үшін бұлар арасында хабарласады? Меніңше бұлардың құндылығы, бұлардың сол именно бала, жасөспірім кезіндегі бір қызықты оқиғалары, қиыншылықтары, қуаныштары сол әлі күнге шейін біріктіретін сияқты. Сол оқиғалардан ортаға тастасақ. Ой, көп болғырсын. Еске түскендер айтты. Қамбурдан бастайды. Оқиға Есін ағамен біргелес болу керек па? Примерно. Есін аға бар сол жерде. Келіп кетті деген сияқты ма? Мен әлі есімде жаңағы Астанада ойын болды ғой, суперстарды көрсеткен кезде. Дайын емеспіз. Сөйтіп
неге гостиницаға барып дайындалып бір жарты сағаттың ішінде ма ойынға бір сағат қалды. Сол кезде бір динозаврмен айырған кезім болып еді ғой кәдімгідей. есімде жоқ. Құлап қалып, ей деп. Ол Астана емес қой, Алматыда ғой. Астанада әлі есімде. Астанада. Жүгіріп жатқан кезде, ей деген кезде залды жыртып Майкл Джексон деп болды. Сол кезде әлі есімде залдан шыққан кезде кәдімгідей. Сол кезде бірінші рет жұлдыздық ауруды сезінгенмін сол кезде. Шыққан кезде бәрі Айбек, чемпион деп кәдімгі мен былай жүрсім. Неужели я стал звездой? Бүйтіп андай адамдарды медийде оқыған ондай жер. Камера неқта ғой дейміз. Жоқ, сөйтіп шығамын да бүйтіп бірінші рет сол кезде. Брат, темекі бар ма деп. Темекіні алып бүйтіп жай анау ауру кәдімгі звездалық ауру кәдімгі үстінде тұр ғой. Деп отқан кезде артынан бір түртеді бүйтіп. Деп қарап қалсам айдың жарығын жауып тұр да бүйтіп. Дәу біреу тұр да бүйтіп. Не? Өсіп кеттің ба? Қарап қалсам Мизинақ екен ғой. Қол бар деді. Темекі жөнінде. Орған жоқ екен, орған жоқ. Бір күні осы команда дайындалып жатыр, әлі мектепте оқиды. Сөйтіп, мына неден Долорес көшесі желтоқсан беді. Илеев. Илеева. Сөйтіп бұрылып келе жатсам, алыстан көріп қалдым, шапағаты бар, басқасы бар. Ералаш көкем темекін жіберіп тұр ғой былай. Мен дөңіп қалып қалдым. Кетті, білмеймін, жоғалып кетті сол кезде темекі. Сосын неде көріп қалдым? Акт залының ішінде көріп қалдым, бұл жерде шекпеңдер деп. Негізі сол кезде бір қандай бір сіздің тыйымдарыңыз болды ма? Айтқан? Иә. Темекі, ішімдік. темекі. Жоқ, енді қатты бір не емес. Негізі бала ғой. Мысалы, Ералаштың мамасын танимын. Енді жалғыз ұл. Мен мысалы Ералаштың құдалығына да бардым, тойына да қатыстым. Мысалы, сондай жауапкершіліктер қатар жүрді да. Бұл жерде былай айтқанда ең алғашқы болғаннан кейін ол ыстық көрінеді. Бұл алғашқы жобам ғой. Мен енді былайша айтқанда басқа да командалармен жиі қатынасып, олармен де бірге дайындалып. Но бірақ ең бірінші алғашқы осы команда болғаннан кейін кейде жаңағыдай тек Есен ағаның командасы деген несейді. Мен мына жоғары неге университетке өткеннен кейін мен бұлармен көп айналысқан да жоқпын. Бұлар өздері айналысады, тіпті ұрсатын кездерім болған. Бірақ енді бала кезден өскеннен кейін маған жақын болды. Мен кімге қояйыншы? Даниярға. Атың кім еді? Бұл әртүрлі аттар болды ғой. Шәмәй болды, тағы да бір кішкене ат болды. Ат күшенді. Сол кім концерт болып жатыр ма? Бірдеңе болып қалды. Марат еке ойнайды. Жоқ, бір жерде болған Мойның кірінай деген жұрт ғой. Бүйтіп тұра ма? Маратқа шықты да. Ой, Марат, неге мойның бірдеңе деп айту керек қой. Сөйтсе ол бірден тұрды да әзілдің жаңағы нүктесін қоя салды. О, Марат, ау деп еді. Мойныңның кірінай деді. Марат өтті. Шәмәй бірдеңе деді. Өліп қалды. Жоқ, ол ана бір аудан ба бірдеңе аралайды. Содан кейін екеуінің отношения сонша емес. Жоқ, просто бұл жерде мынандай ғой. Біз енді ерте есейіп кеттік деп ойлаймын, Исағашы. Себебі біз бала оқушы болып жүрген кезімізде біз өзіміздің жігіттерге келіп қосты ғой енді. Олар студент, мысалы уже, олар ата-анадан бөлек тұрады, студенттік өмірде жүрген, жаңағыдай тосқауыл көп жоқ. Мысалы, енді біз баламыз, біз әке-шешемізбен тұрамыз, мектепте оқимыз. Бірақ анау костюмесінде әкеп өзіміздің жігіттерге Алматыға барған кезде де жаңағы Заңғар деген гостиницаға апарып, мен енді бірінші мәрте сол гостиницада жатуым сол да. Бірақ ол жер қонақ үй ғой, бірақ анау екі өзіміздің жігіті жататын болса, ортасында бір баладан қосып берді ғой, білесің ба? Мен барып, тура барып Ерлан деген бар еді ғой, өзім Ческом. Кабан дейді. Кабан дейді. Жады дегізі ұйықтап қалатын кезде. Соның қасына қосып, сөйтіп есейдік қой, олар карта ойнайды мысалы да. Сөйтіп айтады бізге, қарап отыр, отсам шот алып беремін дейді. Сол кезде тиын ойнайды ғой. Сол отырасын жаңағы, кім? Пепін сән төгіп кел деп қойды. Пепін төгіп келесіз. Сөйтіп есейдік қой, солардың қасында жүріп. Егер біздің өзімізді білмеймін, костюмесінің өзін бөлек бір мектеп қып бейтіп алып жүргенде, оларға қоспағанда біз олай бір қатты өсіп кетер ме едік, өспейтін бе едік. Бірақ себебі бар да, солардың. Ерте есейді деген дұрыс. Мысалы, кейде Ақтөбеге қызын ертіп келеді, біз баламыз жаңа жеңгелерің болады деп қойды. Мысалы, Техас, Шуылдақтар, ағалары бар. Бұлар бәрі
былайша айтқанда басқа шет жаққа шықса бәрі бірігіп кетеді ғой негізі. Иә. Мысалы ең алғашқы түсірілім болып жатқан кезде әлі күнге шейін кейде дисктерде көрініп қалады. Мысалы Шуылдақтар ойнап жатса, Марат, Шапағат бәрі түсіріп, камера түсіріп тұрады. Алмас түсіріп тұрады Техастағы. Костюмесін ойнап жатса бері қарай Сейіл тұратын еді, Арман тұратын еді, әбдеш. Кәдімгі біткеннен кейін бәрі жүгіріп кетіп мына жерде жинап, бәрі команда бірге алып кететін еді. Андай әбден осы жұмысты үйреніп бәрі кетті да. Ең алғашқы мысалы үшін жайдарманның қалыптасуына осы 3-4 команда, оның ішінде мына мектеп командаларының ішінде осы костюмесінің де еңбегі зор. Қызық оқиға айтайын. Финалдық бәсекеге баратырмыз. Қай жыл? Жылда айдың? 2003-тің қысында декабрьде автобусқа жиналдық. Содан бәрі ол кезде аса қатты жағдай жоқ, бәрі тамақ алып шығады. Марат 2 тұқым алып шыққан. 2-4 жұмыртқа Қайнатылған. 2002-де. Содан шығып бара жатып жейді. Содан кока-кола сонымен ішті. Сөйтеді да. Олай емес қыз, су, мұздай су. Мұздай су. Тараздан өтіп баратқанда Маратқа приступ береді ғой. Кәдімгі аба. Сөйтеді да. Луговойдан тоқтайтын боламыз. Күшті ауыратын ғой. Иә. Содан бір кезде бар. Меркіде ауырды. Содан Меркіде автобус келді да бізді бір неге тастап кетті. Больницаға. Больницада екеуміз қалдық, балдардың өздері кетті. Күн борап тұр. Кәдімгі көзі ашты. Кинодағыдай больницалар болады ондай. Жоқ, ондай ше. Бір терезе сәл ашып, жабылып тұрады. Сондай больница ғой анау ше. Суық больница. Мен бір ауылдың бір несі ғой. Сөйтті да. Содан бір кезде аяғы суып қалған, денесі суып қалған жатыр былай. Содан не салды? Система салды. Сосын не жедің, не сұрап жатыр. Мен деген ол кезде ұялы телефон енді бар. Менде ол кезде андай тоқ деп звондайсың болды. Ол кезде аса қатты ұзақ сөйлесе алмайсың өзі. Көп адамдар жоқ. 3 единица ары кетсе сөйлесесің біреумен. Сөйтіп Маратты тездетіп не істеу үшін Мараттың аяғын уқалаймын ғой. Қайбір аяқ уқалап атым, басын қысып атым, аяғын не істеп атым. Бір кезде ыстық суақ келді, бір 2 сағаттан кейін өз-өзіне келді. Енді тағы да жатып аласың ба десем, жоқ, кеттік балдардың артына барайық, бірдеңесі болды деді, уже тіріліп қойған. Бағана ауырмайды. Жоқ, барамыз деп. Содан аяқ уқалдайды деген. Марат жазылған адам білесің. Казгудың басында колокольчик бар. Содан біз неден бір не алдық? Не жақтан? Мына ескі Алматы, ескі ЖД вокзал жақтан бір үлкен үй алдық, бөлек тұрған үй. Кәдімгі ішінде костюмесімен сөйтіп, сол күні бұлар мектеп лигасының финалында ойнайын деп жатыр еще. Сөйтіп барып, біраз бала бар, кәдімгі Ерболға шейін бар, 26-шы мектептегі Ербол бар. 20 шақты бала бар, барлығын алып барғанбыз ғой. Содан автобус ненің қасына тоқтап қалған ғой. Қордайдың несінде. Біз таксимен қасынан өтіп өтесің. Біз озып кеткенбіз ғой. Сол білмей қалдық, артта қалып қойған екен. Сол жақтан квартира тауып, балдарды әкпеп. Сол кезде бір 8-ші мектептен бір үлкен қызметтегі кісінің қызы, бір күштік құрылымдағы соның қызы бірге еріп барды. Сөйтсе ана қыз үйді сыпырып жүрді. Сосын үй сыпырма, мынауда десем, жоқ, мен өмірімде үй сыпырмағам дейді. Сөйтсе үйде қызметшісі бар екен. Анаған қызық. Анау шай дайындап жүр. Ана вайыпқа кіріп кеткен да. Мысалы, мен үнемі айтып жүрем, жайдарманда мысалы, ерте есет өзінің мен біліп отырмын кім екенін айтып беремін. Кімдерді жаңағы төсегін салады. Мысалы, тамақ дастархан, барлығы Ералаштың мойнында. Мысалы, бұл тамақ дайындамайды. Бұл тамақ дайындаса, мысалы, Шапағат ашу кетеді, бірдеңе жетпей қалады. Сол үшін де сізден көп таяқ жеді ма? Жоқ, мен сағатта ұрған жоқпын, ұратын болса отырмайды ғой. Отырмайды ғой. Марат та, мысалы, тамақты өте жақсы істейді. Мысалы, Айбектің істегенде біртүрлі, бірақ Айбек істесе, мына кім Марат үнемі ұрсып жүретін еді. Маратпен Ералаш деген қасына салатымен, бөлек жұмыртқасымен. Негр қыз жүрген сияқты болады. Кухняда алып гамаж киіп алып. Деп шандай. Сондай қызықтар болды. Жаңа Жұлдыз Айбек өзінің жұлдыздық ауруымен ауырған алғашқы оқиғасын айтып берді ғой. Тағы қандай жігіттерде сондай? Айтпақшы, Кентауда болды, концерт қойып жатқан кезде.
Ералаш алақ жылақ болып келді. Еснаға дейді, ау, анаяқта бір орыстағы қыздың аты Саша бола ма дейді. Саша деген балаң аты емес пе? Не болса, ана жақта бір қызбен таныстым, атың кім десем, Саша дейді. Деп тарқылдап келеді да. Ең бірінші неміз ғой. Мен орысша. Бірақ сөздің ашығын айтайын, Кентауда, Жетісайда, Арыста біз кәдімгі ең үлкені Жетісайда ма 12 мыңға халық жинадық қой, кәдімгі площадьқа. Үлкен концертте болатын. Жоқ, мен Арыста бір есімде ана трактордың телешкісін сахна қылып, ана мына тас тіреп қойып қимылдап кетпесін деп, мынандай жерде КВН ойнағанбыз да. Кәдімгі трактордың телешкісі ғой енді. Просто төрт жағын ашып тастаған. Мына андай ағаштан бір лестница істеп берген. Битте билей алмайсың да. Бит тұрып ойнап тұр. Көріңіз, Мен ең бірінші жұлдыздық ауыр емес, андай жұлдызмын ғой мен деп сезінгенім осы Есін ағаның қасында присутствиеда болған кезде. Мынандай ғой история жалпы, иә? Біз 2000-нан бастап КВН ойнадық қой. Вплоть даже чемпион болып, 4 дүркін чемпион болып 2005-те бітіп, менің жеке ойым ғана. Енді Мәкең мысалы көбіректеу қасында жүрді ғой. Негізі Мәкең көбірек қыр-сырларын біледі бұл кісінің. Сөйтіп, мынау да біледі, Ерлан да біледі. Көп жүрген жоқпын, 26. Өйткені административный вопростар жауап береді ғой, мен более творческий. В общем, не керек? Ұзын сөздің қысқасы, мен лично өзім 2007 жылға дейін J Club деген бағдарлама ашылғанша, мен Есін ағаны кәдімгі өзім папаммен жақсы сияқты көретемін да. И любой жаңағыдай ұрат деген сияқты, ұрсат деген қатты қабылдап, қатты дұрыс бағытта жұмыс істеуге тырысып, бұл кісі маған школа КВН деген болады, сен жаз деп, мен Жәнібектің қасында монтажда отырғым келеді да. Режиссер болғым келеді сол кезде. Бұл сен жоқ, сен школа КВН жаз дегенге мен айтқанын тыңдап отыра беретінмін ше, жазып істеп. Сөйтіп бір күні 2007 жылдары біз КВН бітірдік, не қылдық, J Clubқа келдік. В общем, не керек, біздің бағдарламамыздың 10 бағдарламасыма шығып, біздің домның астында трактир деген клуб бар. Мен ешқашан Есін ағаны, енді кейде не жеткен кезде бір шылын тартып жібергенін көргенбіз ғой бәріміз. Бірақ бұл кісі шекпейтін еді ғой. Но Есін ағаны клубта көреміз деп ойлаған. Клубта деп жүрген көрмегенсің ғой сен. Мен сол кезде, короче, біз 10 бағдарламамыз өтеді. Айта беремесін аға? Бастап қойды. Жоқ, біз тракторге кіріп қойып, Есін аға сразу винчестерін бәлет сөйтіп сұрады. Жоқ, андай болды ғой, ондайды көрмегенбіз. Енді Есін аға бізге енді действительно 30-дан ең асқан мужик қой бізде. Өзіміз де жаспыз ғой, бірақ 34-тегі жігіт қой. Но КВН әлемінде, Нұрмахан, біз уже шалмыз да. 2005-те біз КВН әлемінде шалып қойғанбыз, бітіргенбіз, 4 дүркін чемпион болғанбыз, біз уже телевидениядамыз, короче. Жайдарма 10 бағдарламасы шықты, астында не болып жатыр, и кешке банкет деді. Банкетте де әлі болып қандай болып жүрсің ғой? Банкет қалай болады екен, банкет? Өлде не қояды екен банкет? Сөйтіп жүрсің ғой, бір кезде басталды, Есін ағаның настроениесін сол кезде көріп, и уже бір жарым сағаттан кейін уже Есін ағамен бір группта билеп жатыр, жанда ше, деп арасына байқаусына ягодицасын бұрып қойып, дегеннен жіберіп жатқан кездер ғой. Бұл кісі де оны байқап жатқан жоқ, ол бір журналист қыздар ұрып жатыр деп ойлап қалды ол кісі де мәз болды. Жоқ, мен айтайын дегенім, сол кезде до того андай сәл бірінші рет сезім пайда болып контрольден шыға бастады ғой. Саған бүгін үйге келмей-ақ қоясыз, бір үйде тұрамыз ғой бәріміз, өзінше бір жаман ойлар жанда, үйге келмей-ақ қоясыз ба, біз өзіміз балалармен деген сияқты. Еще сен BMW алғансың. Мен BMW алғам, Барымызда бірінші машина. Оказывается, бұл кісімен бүйтіп ұстап сөйлесуге болады екен ғой, жетпіші кішкене. И одан кейін қайтадан ертесіне кәк. Жоқ, сол кезде ма сенің сол кезде жұлдыздық не? Мен сол кезде сезіндім. Мен, оказывается, Есен Елеукенмен спокойно на уровне сөйлесе алады екен ғой дедім. Негіз умный дурак дейді ондай ше, өтірік ше. Мектеп кезінде мен білетінем бұны ше. Бұл айван, ой. Мен мектеп лигасының директор болдым ғой. Сосын несін айтады, редактораны өткізіп сонды тексерем кеп дейді да, короче, ше. Редактораны тексеріп атсам, короче, бізде мынандай тұғын. Команда бөліп тастайды ғой, короче, балапандар ұқсап ше. Мысалы, Нұрмахан 3 команда дайындаған, Айбек 2 команда, Ерлаш 2 команда. И ойлаш 12 команда шапағат дайындаған келеді. Өзі ойнап атқан 17 команда. Соның 12-сін шапағат дайындаған. Қонақ өткен ақшаға. И құныққанда дато. Бәрінен ақшаған ғой. И ойлаш 12 сәлем түсудің бәрі бірдей. Вот прям бірдей. Прям, брат. Финалкалардың сөздері оқыды. Бірдей. Жоқ, финалкысына дейін бірдей. Шуткілеріне дейін бірдей. Емен бүйтіп қарап отырмын да, 12 команда сондай да. Не отыр деймін ғой. Шәкен келеді бір кез. Не қылдың сен? Ешқандай қиындығы жоқ. Кетесің дейді. Ана команданың дейді. Мысалыға да. Мысалыға ол точно емес. Сразу айтайын.
14 мектептің короче ана шутка написайсың дейді. Аха, содан деймін. Сосын 17 мектептің дейді. Ана өлең написайсың дейді. 32 мектептің дейді. Ана шуткасын написайсың. В общем, ана алып тастаған кезде, мысалға, анада анау жоқ уже. Дұрыс па? Ол келесі командада бар. Мына командада жоқ, мынада бар. Мынада анаусы жоқ, мынада анаусы бар. Сонда бүйтіп ойланып қарасаң, по идее 12 командада да бір-бірін вообще қайдаламайды да негізі. Бірақ сәлемдесу да. Сөйтіп олар айтады ғой кейін, не үшін? Енді редактор қылып тастады ғой, өздерің жөндеп ойнатамағансыңдар дей салады да ол. Осы азаматты көп тыңдайықшы. Неге? Мен мысалы көп сұрақ қояды да азамат. Сол кішкентай бала қайда кетті? Енді тәтті болды ғой азамат сөздің ашығы. Бәрі жақсы. Азамат қазір мешітте имам. Азамат сен ішіңде былай не қалып қойдың ба? Үлкейген кезде ойнауым керек деген. Сен үлкейген кезде де ойнадың, ана кімге бір аю болып, сол кезде ойнаған кезде де бір қысылып шығады да, бір аяғын ішіне жеткізбей ойнайды сияқты бір. Соңғы Спарта. Сен негізі осы балалармен саған комфортно, өзіңмен қатарлардан қарағанда, осы балалармен ашылып солай ойнайтын ба? Неге? Маған шапағатпен комфортно десе. Жоқ, шынымен. Не дейін? Мысалы, өкінбейсің ба негізі? Өкінбеймін. Мен, короче, мынандай қойсың, қазір баяғы кездерім есімде жоқ қой мен. Қойшы, шын. Ана, кейбір кезде YouTube қарап отқан кезде жаңағы шығып қалады баяғы ойындар. Сол есімде жоқ сол. Қойшы. Елемес сияқты. Бұл кезде жас 3-те еді ғой. Жоқ, шынымен Азамат сен сол кезде ойнап жатқан кезде сезіндің ба мен осындай КВН ойнап жатырмын деген, әлде жай балалықпен бәрі өтіп кетті? Бізбен жүргенге қуанып жүре берген жақсы. Жоқ, Бағана айттың ғой. мен бар ғой, мыналар андай ғой, бұлар жаңа қасқыр болған, мектепте түлкі болған, сондай. Мен элитадан келгем, отырарда ведущий болғам. Аппақ костюм. Телеканалда балалар бағдарламасын жүргізетін еді ғой. Өлең айтқам. Час без родителей. Есін аналардың қасына келіп қосып қойды. Бұл мынандай обеті түгел, қалтасында ақшасы бар бала ғой. Обетіне кәдімгідей. Сен қасқыр түлкілердің қасына келіп қосып қойды. Дұрыс араласып қалғанымды білсең. Бай болған екен. Бай болған ғой. Бәсе? Жоқ, мен де андай өте андай бола едім ғой, есін мынаны істе десе, соны четкий қылып істеп беретін. Қатты бір КВН ойнайсың деп келген кезде, вообще мен КВНнің не екенін білмейтін том есін аға келген кезде мектепке. Мектепке келген кезде, как раз 4-ші класс. бізде Ерден болды командада, Асылзат болды, сосын есін ағаның қайнысы бар, Дәурен деген Дәурен болды. Дәурен Екі бір әнші болды сосын. Жоқ, есін ең бірінші составта Асылзат, Ерден, мен, Дәурен. Есімде емес деп. Жоқ, есін аға деп. Мектеп есімдері. Ерден деген Ерден Жақсыбек. Ерден Жақсыбек. Сөйтті да Дәкең мен есін аға келді мектепке. Мен ол кезде отырарда ата-анасыз 1 сағат деген бағдарлама, час без родителей деген бағдарламада жүргізуші едім. Сөйтіп келді бұл. Қай классың? 3 па? Өйткені 65-ке келдіңіз. Қош. 3-ші класс, 3-ші класс. Келді, КВН ойнайсың деді ғой. 3-ші класста сөйлеп жүрсің ба? Мен телім 4-ші класста шыққам. Сосын келді, сосын КВН ойнайсың деді. Ол не дедім? Қазір жүрді, актовый залға алып барды. Сөйтті да Дәкеңмен есін сол кезде бірінші рет көрдім мен, короче, таныстым. Сол кезде, по-моему, Дәнекер ойлағанда, мына бір байдың баласы, короче, андай бір. Түрің өзі сондай тұғын сол кезде. Түрің достаточно. Түрім жеткілікті. Упакованный. Сен Айжитпер байдың баласы едің ғой, брат? Мұрынның ұшы ғана көрінеді да. Жанынан қарасың, мұрның көрінеді. Сонымен бірақ андай болды. Мен чисто массовкіде деп тұратын болдым, короче. Шутканың бәрін Ерден ойнайды. Осындай деп. Әнге ән айтатын әзілдерің болды ғой? Жоқ, ол кезде болмады. Өзде де Ерден ғой. Өзде де Ерден ән айтады. В общем, мен просто деп тұрам қасында болды. Дұрыс па? Сөйтіп тура ойынға бір күн қалған күні Ерден ауырып қалды. Андай тамақ бір тұмау ма сондай бір болып қалды. Тамағы шығып Дұрыс болды деп қойсаң. Жоқ, дұрыс сол, ол кезде де түсінбей тұрмын. Мен бірінші рет ойнайын деп тұрмын. Сөйттім де Дәнекер деп қарап тұрды да, сен ойнайсың деді. Сөйтіп сол жерде дайындалдық. Сонымен Дәкеңе мен ойнағым ұнап қалды ма? Ерден ойынға нормально болып келді еще.
тамағы қатты айтып тастадың ғой ойынды. жоқ, тамағы жазылып келді. Жоқ, білемін ғой, бірақ сен өзің шыққан кезде ойынды қатты айтып тастадың ғой. Дәкең бүйтіп, сен ойнай бер. И, короче, автоматом ерден деп тұратын болды қасында. Сонымен ойнап, сол жерде екінші орын алдық. Бірінші орын 64 алды. Екінші орын біз алдық, үшінші орын Шәкең алды сол кезде. Азаматтың мамасы енді өте жақсы көреді, Азаматты алып жүреді. Сосын ол кісі сахнаға шыққан қалады. Енді папасы марқұм өте жақсы кісі еді. Енді екі қыздан кейін, сен екі апаң болды ма? Екі әпкесі болды. Үлкен енді бұл кішкентай. Сол кезде сол жаңағы бізге тапсырады. Сосын аса бір қатты бір міндеттемейді. Бір ата-аналар болады ғой, балам неге шықпай жатырмын, ондай жоқ. Енді ерден де ол да жаңағы мамасы қарап, кейде бір шектеулер болатын еді ертеңге, мысалы ойнамайды ертең мындайға барады деген сияқты. Азаматқа келген кезде Азаматты көбірек шығаратын еді. Сосын енді бір негізі папасы өмірден қайтты, жатқан жер жайлы болсын. Содан кейін Азамат бірден суып кеткен сияқты көрінді маған. Ерте есейіп кеткен сияқты көрінді. Бір ішімде қылып кете қалады, бір неге осы бір әрі дәмді қылып шығарып жібермедік деген сияқты. Мен сол іштей Азаматты көрген кезде бір үлкен жігіт тұрған сияқты сөйлесеміз қазір. Маған мысалы Ералашпен сөйлескен, Маратпен сөйлескен маған оңайырақ. Азаматтың алдында өзім кейде кінәлі сезініп қалам да мен. Сол жағы бүгін сұрақ қойып отқаным сол, ары қарай өкінбейсің бе деп. Бірақ әйтеуір сәлемі түзу, көргенде амандасап, бердім батам. Кешірдім дейді. Ойнадым, есіне вообще ондай нем жоқ қой. Азамат, сен жаңа мысалы үшін жігіттердің ішіндегі ең кішкентайыңнан қосылдың ғой командаға. Сол кезде жаңа бүкіл эйфория, жеңіс, бүкіл периодтың бәрін өткізіп алғаннан кейін уже есейген шағыңда ол нәрселер қатты тартпай қалды ма деп. Саудаға беріліп кетті ғой. Сондай болды шынымен. Андай бір. Кейін КВН жалпы сахнаға шығып вообще қызық болмай қалды маған есіне. Инстаграмның өзін кеше аштық. Кеше аштық. Негізі көбісі онда Зарина жүргізіп берді. Андай қылып есептемеу керек та, что мысалға аз енді өнер жағынан кетсе де, біздің командамызда болмаса бізбен бір араласпай кетті андай болады. Біреулер командадан кетіп болды. Мысалы біздің командаластарымыз бар сондай. Мәңгілік жоқ болып кеткенше, бірақ жаңағыдай Дончаның тойына барып өлең айтып қалсаң пайда болып қалады. Жазып ше, неғып шақырмайсыңдар тойына деп ше, Ричкаға жазып ше, сондай командаластарымыз бар. Ондай емес та бұл. Бұл постоянно қасымызда, қандай проект болсын, қандай той болсын, қандай өмірде мысалы мен азан өте көп көремін. Бір 2 күнде бір жолығамыз. Ол кәдімгі Мынау көз тірмесін деген фильмде Азаматтың рөлі деген бар ғой, енді Құдай самасын. Негізі Азамат 91 болғанмен, Нұрмахан сөздің ашығы ол сенің өнер жолындағы, жайдарман жолында сенің старшағың. Сенің алдында, көп баланың алдында да. И былайда мысалы балдар кейде бір отоп қуанып айқайлап отқан кезде Азамат кішкене ғана бір жымиып күледі да, бір сәл-сәл не істейді да, арғы тып-тыныш бола қалады. Мыналар жеңіліп, бірдеңе деп боқтап отқан кезде де аса бір қатты бір эмоциясын қатты көрсетпейді. Соған жылы қабылдайды. Түсінбей өтіп кетті ол. Енді Шамайға менде сұрақ жоқ. Жақында үйленді. Бірақ арамызда әрі тұрмыс құрмаған, үйленбеген жігіттер бар. Енді тұрмыс құрмаған. Нұрмахан туралы айтасыз. Біздің анамыз дейді. Алтын қосақтағы. Сосын сендерге бір айтарым мен. Бірақ Айбекке бата үйретіңдер. Енді ақсақалдарың осы ғой. Ақсақал осы кісі, иә. Қытайша беріп жіберің ғой бата. Қытай жіберші. Ойнап күліп жүре берейік, бірақ жақсы әңгіме болды. Бүйтейік та жігіттер. Мынандай нәрсе бір ұсынып жатырмын енді. Яғмай ақ қояйын. Как режиссер ретінде. Иә, как режиссер ретінде. Есін ағаның айтқан, өздеріңе жеке айтқан бір осы сөзі айтқан кезде ойланып қалдым, осы сөз түрткі болды деген бір естеріңе түсіре аласың ба? Сөзі, мысалы мен Айбекпен аса қатты үлкен адамдар есебінде сөйлеспеппін. Айбек табиғаты сондай ғой, бір не қарамайды. Мысалы Ералашпен сөйлестім. Ералаштың
қатты төмен түсіп ренжіп тұрған кезінде көрдім. Қуанған, хабарласқан, шапағатта да сондай. Марат қасында, мен Маратта өткенде подкастта айтқам, осы жайдарманда мен бірінші адам болса, екінші адам Марат деп айтар едім, себебі соны басынан бастап әр командаға, мысалы, білінбейді кезінде осы Шымкентте бірінші лиганы алып, сол командалармен әлі хабарласып, өз бағытын айтып, бір ағалық ақыл айту ол екінің қолынан келе бермейді. Ол біреулерге қоя салшы деп жаман нәрсесін көрсетуің мақал. Марат ол жаңағы ақылын айтып кетеді, себебі солай жаратқан адамда. Есіна маған кезінде бір блокнот подарить еткен, ежедневник дейді орысша айтқанда. Соған бірақ сөз жазыпты да, есіна нормально жүр деп ше, еще қолын қойып жүрген да. Мысалға сол жерде бай болып жүр, мощный болып жүр, ураган болып жүр, балалы шағалы болып жүр десеңіз, может орындалып кетермеді дейсің. Сіз нормально болып жүр дедіңіз, мен нормально болып жүрмін. Әлі нормально болып жүрсің. Әлі нормально болып жүрмін. Енді көп қойын десе ол, бірақ ең жаңа көңілімде қалғаны Есенаға выпускнойға костюм шалбар әперген мағанша. 11 класс бітіріп жатқан кезде. Базарға барып алды. Иә, екеуміз базарға барып, ол кезде мына озеро базар. Енді жоқшылық қой енді, бәрін әкелетін, бірақ сол кезде выпускнойдың ақшасын үйдегілер зорға тауып беріп, ол кезде выпускнойдың ақшасы да бір қатты емес, бірақ сол кездегі ақшамен бір енді қомақты ғой. Сөйтіп, не кием выпускнойға деп сондай бір көңіл күйде жүрген кезде Есенаға бар бастан аяқ кигізген, костюм шалбар, галстук, көйлек, и басы битіп қалған туфли әперген, сол кезде выпускнойға кетін өз. Бәрі сол кезде выпускнойға сондай туфли кетін еді. Шүкірлеу басы, Аладдин, жанынан қарасаң Аладдин сияқты. Сөйтіп сол кезде айтқаны бар енді, сен бұдан да неге лайықтысың, Құдай қаласа. Мына менің сенің мектеп бітірген аттестатыңа көрімдігім болсын. Сен де жарқырап жүр деп, сол кезде костюм шалбар кигізіп, ол кезде галстуктар мынандай ғой, жалпақ кәдімгі клоундардың сияқты. Әрі бар сол сүйретімде саға бет тұрған сүйретім. Осы нәрсе менің қатты есімде қалған. Одан екінші айтқан сөзі. Иә, сөзі ғой, сен жарқырап жүр. Сен бұдан да әлі жақсы нәрселер сенде көп болады, бірақ мынау костюм шалбар менің саған аттестатыңа деген көрімдігім дегенде еще оқуға түсіріп жатыр ғой бізді. Екінші несі енді маған енді өмірде әке болды ғой. Өмірде әке болды, қанша сөзіңізді алдық, біліміңізді алдық, бірақ сол нәрсе сөзінде тұрып 2009 жылы үйленген кезімде әке орнына әке болып барған. Сырға салудан ұзатудан үйлену тойыма шейін соңына дейін жүріп, бірақ оның алдында мен нысанаға барып келдім, бірақ енді бұл кісі өкпелеп мысалы бармаймын десе де болады, бірақ сөйтсе де сол менің бала көңілімді қимай келіп сырға салуға барып, құда орнына құда болып сол жерде төрде отырып ұзатуға барып Исағая, кейін үйлену тойымда бәрінде осы кісі басы қасында болған кісі. Сондықтан мен бұл кісіге разымын. Менің әрбір қуанышымда, жақсылығымда бәрінде болған. Енді Құдай қаласа бір 2-3 жылда балам үйленеді. Сол кезден тағы барасыз, Исаға уже ата құда болып та. Сол үшін шаршамаңыз. Нормально? Нормально. Маған стимул болған история айтып берейін. Аймалашымен деген кино түсіретін алдын, сол жарал сезімді көріп шығып, Есенаға сол кезде мен де бар едім қасында. Біз көріп шығып, әсер алып, бізде кино түсіру керекпіз деп кетіп баратқан кезде, ол кейін кетеміз да, короче, Аймалашымен процесс басталып жатыр. Мен негізінде сол кезде Аймалашымен режиссер болғым келген өзім. Либо киносына түскім келген. Енді мен позициямда көз тимесінде бірінші дауысты деген кейін баяғыдан бері андай қорқыныш бар ғой, Есенаға негізінде добийщиктерді или бір нәрселерді сол киноға главный роль қылып жібереді ау деген, ол по-любому іште страх болды. Ешқашан ойламаппын, что Есенаға сен ойнайсың басты рөлді деп маған бір мүмкіндік беретін ше. Енді шүкір сол кино негізі кәдімгідей көз тимесінің ішіндегі маған берілген бір жақсы не болды, и сол атты да шығарды. Өйткені әншіге айналып кетті деген сияқты. Сөйтіп айта алмай жүрмін бұл кісіге ше, қалай айтсам болады, өзімше ультиматум қойып қоямын деп. Әйтеуір бірақ қана привилегиям бар, сценарий жазыңдар деген тапсырыс берді Алмас Көзілдірікпен, Арай Әлімхан бар, жазыңдар деген кезде, и Шапағат сен жаз. Мен бір идея бар, синопсисін қысқа айтып берген кезде, жақсы, давай сен жазасың тоже бірге деген кезде, андай оны қорайып барып, бір ультиматум, не ақша керек ештеңе жоқ болса, мен главный роль ойнайыншы деп қаламын ғой. Андай болады ғой қазір. Қой, сен, дейді, көп айтады еді ғой сондай. Просто кес салатын еді ғой. Спокойно кетті.
болды сен ойнайсың дөт айбат андай мияқтан болды сөйтемін да уже кейін түсіруге уже аймалашпен түсіп жатыр кейін түсіруге желанием ашылады ғой сөйтіп телефоннан сөйлестік уже біз ән таңдап қойғанбыз телефоннан сөйлесіп жатырмық бұл кісі уже продюсер боламын деген сияқты бір нәрсе болып жатыр мотивация беріп жатыр сөйтіп мен айтамын ой есін аға мен қашан кино түсіремін деймін ғой енді уже аймалашпен түсіріп жатқан кезде сен киноны менен бізден сендер тарағаннан кейін түсіресіңдер деді почему то просто айта салды в смысле біз қашан тараймыз сонда сендер менен тарайсыздар ақша керек кезде деді сол моментта просто как раз ақша керек болып тұр жоқ мен айтайын дегенім действительно кейін біз өстік қой кейін түсіндік болды ғой енді есейдік ақша керек моменттер бола бастады сонда әлі керек емес жаймен уже андай дончамен мысалы айбек ән жолына кетіп қалды уже музыка кетті біз көз тимесін сөйтіп тарадық негізі по идее ол просто ақша керек болды бұл мен айтайын просто бір кішігірім бір ясновидение болған сияқты болды да момент айтты да қоя салды отырып ойланып қалдым кейін 25 деген түсіретін кезде есіме түсірдім да осындай сөз бар еді ғой ақша керек болды уже біз бөлек шыққан кезде қашан мен режиссер боламын при есін аға жүрген кезде болған жоқпын да мен получается бұл кісі Астанаға кетті әркім өзінің еншісін алған кезде и ана сөзді қалып кетті да сендерге когда ақша керек болады әңгіме ақша керек емес енді ақша керек жоқ мен андай маған айтады несіне ол жерде былай ғой жеке шығып әркім өзінің жұмысын жасау керек ол жіберу керек құста мысалы үшін бүркітте ұяда жатып қатайып ұшу керек ол құлау керек сүріну керек өмірді көру керек онсыз болмайды Данчо ме еді донча біз мен ештеңе не айтамын мен сөйлескен жоқсыз рахмет Азеке менде де қатты есін ағамен не болған жоқ жаңағыдай базарға барған қамқорлығыңыз көрген жоқ жоқ андай ғой есін ағам мен есімде кездері андай ғой пойызда қасына алып жататын постоянно құшақтап жататын кәдімгі и сосын ең тәтті тамақтарды маған беретін есін аға осы нәрсе мысалақшы есаға азаматшы жеп сгущенка зор ішетін еді ол кезде ол кезде андай сгущенка сосын бүкіл жаман әдеттерді ерлаштай үйренгенмін сол уа бәрекелді айтайды әзіл жоқ негізі азаматты негізі кім мамасы тапсырған ол үлкендер мен есін аға қарағанда дәнекерге жақындау едім иә енді дәнекер бірінші енді не істеп жүрді ғой сондықтан да мен ұзақ жолға шыққан кезде кішкене бір тамақ сосын мыналар жаңағы темекі шегетіні бар басқасы бар ұрланып баланы ертерек мен білетінше есаға азаматтың мамасы обязательно екі сгущенка салып жібереді ол кезде сгущенкалар қазіргі мынандай құйып болмайсыз ғой мынандай банкіде кәдімгі да сөйтеді консервада екеуін салып жібереді сөйтті бұл алып келеді да жаңағы біздің арамызға тамаққа қоятын біздікі ол кезде сгущенка деген біз үшін ойбай қояды сөйтеді тек байлар жейтін тамақ пойыз жүреді азамат кел деймін бұған главное ауыз тигізуім керек та бұғанша сөйтемін да проводниктен пышақ әкеліп тік тік екі шетінен не қыламын да оны ана екінші шетін тестісең жақсы ішіледі ғой сөйтіп бұған ішкізер кезде төбесін сәл басып тұрамын да мынанша шықпай жатыр дейді кәдімгі деймін да өзім аламын ғой не нашы нормально шығып жатыр кәдімгі сөйтіп біреуін беріп екіншісін өзім аккуратно түнде бір өзім отырып есінаған қазір бірақ сгущенканы қатты жейтін мен білемін да мәке жоқ енді ол осындайды айтып қалу керек негізі есін ағаның қолы жомарт қой жаңағыдай сен айтып жатрсың ғой костюм-шалбарын да берген анау мынау деген сияқты ол нәрселер есте қалады есін аға конечно бізде даже бізді университетке түскен кезде мен қазақ тілі пәнінен андай үйрететін кісінің ақшасын төлеп берген сөйтіп содан 27 бал алғам 30 балдан 27 бал алғам сосын математикаға дайын емеспін деген емес жүрегімде да с дегенді белгілеп кетсе бәрін деді с дегенді белгілеп кеттім 13 бал алдым одан наставлениесі көп қой сосын есіне айтқан университетке құдай қаласа бюджетке түсіп жатсаң қолымда соткасы бар тұғын 82-50 әлі есімде Эриксон ба? Nokia 82-50 ол бірақ 33 оннан мықты тұғын змейка универ змейка универ осын подарить етемін деді сонымен ол есте қалып кеткен ғой уже университетке түсіп ағасың есіне десем мен енді басқасын алайын да қоя тұрсайын деп жүр жоқ маған да алғашқы сотканы берді бірінші соткамды есіне алып подарить еткен өміріндегі алғашқы сотканы есіне алып подарить еткен сөйтіп соны ұстадық көп қой айта берсем бұл кісінің жақсылықтары көп иә бірақ анау есаға юмор бұл кісіге тек сахар сыйладық десек есаға бірақ сіздің ана юмор радиода істейтін кезіңізде ше
звондап енді ол кезде не болады еді ше, квартирада болады ғой енді вечеринканың бәрі. Ана бір номерге түсе алмайтын еді ғой, бүкіл қала звондайтын еді ғой. Сөйтіп есін айтты ғой, мына номерге звондаңдар, бұған бір басшылық звондайтын номер бар, ол қасымда ешкім, сендер соған звондаңдар, түсе алмай жатсаңдар деп номерін беріп қойған. 8 микрорайонда вечеринка болады. Ол кезде жоқ қой, музыкальный центр деген, музыка деген. Сөйтіп мынандай мафон әкеп қоямыз да, жаңа Юмакс радиосын қойып қоямыз, сөйтіп жаңа жерде отырамыз ол кезде. Вилкілердің бәрі бүйтіп қойған андай ғой, сол квартираның ісімен. Сөйтіп Есін аға домашний телефон звондайсыз. Есін аға именно кешке түседі. Таңға дейін Есін ағаның несі. Есін аға Айгүл деген қыздың туған күні болады еді, қазір 20 минуттан кейін құттықтаңызды, артынан жарты сағат вальс беріңізші дейсің ғой. Кетеді ғой, именно күтесің, дауысын шығарып жүрсің. Осындай бүгін Шымкент қаласында Айгүл деген қыздың туған күні, сізге бақыт тілейміз. Көз тимесін командасы сізді құттықтауда дейді. Ана қыз кетті ғой, мұрнына лампочка пук-пук-пук-пук-пук. Артынан жарты сағат вальс қой. Енді көз тимесін мен үшін енді жалпы Жайдарман тарихындағы ерекше жобалардың бірі. Бұл команда, өздері үшін команда, мен үшін бір жоба. Бұл қарапайым осы сол кездегі Шымкент қаласының ең үздік жайдарманшыларының, КВНшілерінің арасынан құралған топ. Әрине 2005 жылы басталғаннан кейін ол команда жыл сайын көбейеді. Алғаш кезде насихаттау кезінде мысалы үшін біз Ақтөбеге бардық, біз Оралға бардық. Ол туралы балдар өздері айтар. Көптеген қалаларға бардық, Сәтпаевқа, Жезқазған, Тараз, Алматы, көп жерге барып, кәдімгі халық күтіп алатын команда болды. Содан кейін жалпы енді белгілі бір жағдайларға байланысты Алматы қаласында J-Club ашылған кезде осы Шапағат, Айбек, Маратты кәдімгі асығыс түрде алып кеттік. Ол жерде де енді дамып жатқан кезде балдар жас болды. Менің өзім де жас, көп тәжірибе сол жерде жинақтадым. Содан кейін команда ары қарай енді бір-екі жобаға қатысты ары қарай өздері кетті. Балалар ерте есейіп кетті, Ерлан дұрыс айтады. Ерте есейгеннен кейін оны шектеуге болмайды. Себебі ол бір жағынан шығады. Ол түнде біреумен сөйлеседі, жан-жақтағы адамдармен сөйлеседі. Шапағат киноға түсіп қойды, Марат мына жаққа, Ералаш театрда болып кетті. Содан кейін өзімен өзі балдар жан-жаққа кетті. Енді аса бір қатты үлкен не болған жоқ. Ән таңдады. Кім азамат мектепте қалды деген сияқты. Сөйтіп команда кетті. Команда өзінің тарихы бар. Команда Жайдарман тарихында ешқандай кетпейді. Оның әлемгі үшін көрермені бар. Бірақ ішімде менде бір кейде енді қазір шүкір команда бар, жұмыс жасап жатыр, шығармашылық жұмыста да, ұйымдастыруда да өзі адамдар бар. Мен енді былай үстінен қарап қадағалап отырамын ғой. Сол кезде кейде бір әттең қазіргі кез болса осы команда көп нәрсені шығарар еді. Сол кездегі максимальный жастық жаңағы албырт шақтағы көп нәрсе сол қазіргі балаларға сондай берілсе алға шығар ма еді, қазіргі ұрпаққа бір үлгі болатын жоба болар еді деген сияқты армандаймын. Осы әңгіме басталған кезде кәдімгі барлық балалық шағым, сол бір жастық шағым көп нәрсе көз алдыма келді. Меніңше бұл кино өте жақсы өзінің бағасын алады. Оған сенімдімін. Ең болмағанда көз тимесін деген оның тарихы бар. Мысалы, мен сол әлеуметтік желіні қараған кезде, кейбір нәрсені оқыған кезде сағынышпен еске алады. Ол балалық сағыныш, ол жастық шақ кездегі сағыныш, оны ешкім қайтып әкелмейді. Сол кезде көрген, сол кезде сыртынан ғашық болған, сыртынан жүгірген, сыртынан жақсы көрген ол бар. Олар уже балалық шағала алды, мысалы үшін жаңағы балалары үйленіп жатқан шығар, тұрмысқа шығып жатқан шығар, ол кетпейді, ол еш уақытта. Сондықтан енді барымызды саламыз, көмектесеміз, сонымен қатар жаңағыдай жобалар болса дейміз. Және бұл енді басқалардан қарағанда меніңше бұл жерде пайда әрине керек. Пайдадан бұрын бұлар бір нық тұрып алу үшін, өз-өзіне сенімділікті алу үшін осы жоба керек. Бұдан кейінгі егер шынымен ары қарай жалғастыратын болса, ол одан сайын тәтті болады. Ары қарай. Және бұл жерде балалардың кейбір идеологиялық, кейбір осы тәрбиеге байланысты
көп дүние балалардың бойында бар. Әрқайсысында жеке алып шығатын болсақ, Ералашта, Шапағатта, Мараттың өзі бір алдында үлкен бір кәдімгі үлкен тұлға ғой. Әрқайсысы артына кәдімгі бала ерткен, өзінің көрермені бар адам. Мысалы Айбек әлі сол балалық алмаған. Енді бұл барлық жерде оны көрсете бермейді, осы балалардың алдында көрсетіп жатыр. Әйтпесе Айбектен өте салмақты адам жоқ. Сол жігіттер көргеніме өте қуаныштымын. Бізде. Сол аумин та жолығайық. Бата сұрайық сізден. Аумин. Я Құдайым оңдасын, оқ жолына бастасын, бақ қарасын, қыдырдарсын, кетпес дәулет, кең пейіл, оттың басын амандығын берсін. Ей, жаратқан ием, осында отырған балаларының жолы әрқашан ашық болып, отбасында тек қана қуаныш пен күлкі болып, шығармашылықтары ары қарай тасып, жасап атқан дүниелері елге тарап, жақсы көңіл күй сыйлап, ең бастысы өз-өзін ақтап, және пайдасы бар дүние болсын. Осы айтқан тілектерім құлаққа шалынып, жақсылықта жолға берекпіз. Рахмет. Сіздер болса каналға жазылып, лайк басып, сіздерде костюмесінге қатысты қандай қызықты оқиғалар, тәтті естеліктер бар, соны комментарийге жазып кетіңіздер.